сенде дуа бар. Әйелдің алтынын алдап кеткен алаяқ емші қолға түсті. Қызылорда облысында өзін емші деп таныстырып, тұрғынды 500,000 теңге шығынға ұшыратқан әйел ұсталды. Күдікті өзінің әрекеті мен жәбірленушінің әбден сеніміне кіріп алған. Ол жәбірленушіні көрген сәтте «Сенде дуа бар, мен емдеймін» деген. Ал әйелдің алаяқтың әлгі сөзіне иланғаны соншалық, қарғысты қайтару үшін емшіге бүкіл алтын бұйымдарын бере салған. Бағасы 500 мың теңге болатын бұйымдар қолына түскен соң күдікті із-түссіз жоғалып кеткен. Осылайша опық жеген жәбірленушінің полицейлерге шағымданбастан басқаны алмаған. Ал алтынды алып ізін суытқан күдіктіні құзырлы орган қызметкерлері Қарағанды қаласында қолға түсірген. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190 бабының 1-ші бөлігі, яғни алаяқтық бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.